Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, армысыздар, қадірменді көрермен. Назарларыңызда Емен жарқын бағдарламасының кезекті саны. Студиямыздың бүгінгі қадірменді қонағы Қазақ ұлттық университеті филология және әлем тілдері факультетінің деканы, филология ғылымының докторы профессор Өмірхан Әбдіманұлы. Өмірхан аға, арнамызға қош келдіңіз. Мынау алғашқы сұрағымызды сіздің жарқын дүниедегі алғашқы қадамыңыз жөнінде қойғым келіп отыр. Өзіңізді өмірге алып келген аяулы жандар, өскен ұя, мынау шаңын жалаң аяқпен кешкен шыбықты атқын мекен туған ауылыңыз жөнінде әңгімелеп отырсаңыз. Мен енді мына қазақтың бір тамаша табиғаты, тамаша сұрайлы өлкесінде дүниеге келіппін. Алла сондай жерде, қасиетті жерде дүниеге келтірген екен. Бұл мына Құлан өңірі, Жамбыл облысының Құлан ауданы, қазір енді Тұрар Рысқұлов ауданы болып жүр ғой. Сол мынау Алатаудың бөктері, кәдімгі атақты гүл жайнаған жер, құдай шаршысын гүл өнетін жер, суы мөлдір, ауасы таза, гүл жайнаған керемет өлкі. Сондай өлкеде дүниеге келдік. Бала кезімізде сол әке шешеміз қарапайым адамдар. Әкеміз сол малшы болды өмір бойы. Жылқы да бақты, сиыр да бақты, қой да бақты. Сол малшылық өмірмен өмір, бірде тауда, бірде құмда деген сияқты сондай өмір кештік. Сөз өнеріне деген құштарлық, сөз әлеміне деген жақындық қайдан келді? Мен енді кішкентайымнан сол әйтеуір осы сөзге құмар болдым. Мынау малшының баласы болғаннан кейін қоңсы отырады, үш-төрт үй бір үй тамақ жасаса, екінші үй тамақ жасамайды, кешке мал жайып шаршап келеді. Бірақ дегенмен мал жайғап болғаннан кейін отырып алып түрлі әңгіме айтады, қызығы ертек айтады, бір бірімен жаңағы қалжыңдасады, қалжың әңгімесі айтады. Солардың бәрін тыңдап өстім кішкентайымнан. Содан кейін жаңағы сол әңгіме тыңдауға құмар едім. Мүмкін ол менің жалқаулығым да болар. Жалқаулық жатып алып тыңдай бересің біреудің айтып отырғанын, соған әптен үйрендім. Бірақ оның осындай нәрселерді кітапта жазылатынын, басқасын мен білген жоқпын. Мектепке мен сауатымды ашпай барған адаммын. Мына ол заманның кезінде алдында апасы, әкелері бар, ағалары бар, балалар мектепке шынын айтқанда кітап оқып баратын да жағдайы бар еді. Бірақ мен сол әріп танымай бардым. Бірінші класта жүргенімде сол тек әріп оқу, жағы тану, сол сауатымды ашу мен жүрдім де, екінші класстан бастап мен әлгідей нәрселердің кітапта жазылатынын біліп, сол оқи бастадым. Сол алғаш оқыған кітабым сол парсы ертегі, халқының ертегілері деген кітап болу керек, ұмытпасам. Үлкен-үлкен жазулар үлкен еді. Соларды оқыдым. Одан кейін тұңғыш көркем шығармам оқыған бұл Әди Шәріповтің Партизан қызы. Как раз жаңадан шықты сол жылдары, 61-ші жылы, ұмытпасам. Жаңадан шыққан кезде соны алып оқып, жаңағы партизан, соғыс бәрі мені өте қатты қызықтырды. Ал енді әдебиеттің өзі не екен деген кезде сол менің біздің елімізге сол жылдары бір жиен әпкеміз келді. Сол кісі өте білімді кісі еді. Мына кейін Мәскеудің ЕМГУ-дың герман роман тілдерін бітірді, сонда жұмысқа қалды, бірақ денсаулығы нашар болып, сол Мәскеуде қайтыс болды. Сол кісі алғаш сол маған әдебиеттің не екенін, онда біз ананы оқыдық, мынаны оқыдық деп жүре беретін едік қой, кітаптың атын ғана айтатынбыз, оның авторы болады, оның жазады біреу деген ой жоқ. Содан сол кісі айтты, қандай кітап оқып жүрсің деп бір күні, мен бәленше түгенше автор кім дейді, авторың кім екенін білмеймін мен. Сөйтсем оны алдымен авторын білу керек кітаптың. Кітапты кім жазғанын білу керек. Соның кейін қандай, бұл тақырып, осындайды үйретіп, соның өзі кітап беріп, соны оқыған, соны сұрап, осыдан бастап әдебиет деген бір өзгі дүние сияқты болып көрінді. Ептеп-ептеп бірдеңкелер жаздық, ешкімге көрсетпей, өлең жаздық. Бірақ сол кейін ақын боламыз деп те ойладық, бірақ жазып жүргеніміздің бәрі шатпақ екенін кейін біліп, оны қойдық. Ауылдағы балалардың арманына қанат байлайтын, біріншіден енді үлкендердің жаңағы қариялардың әңгімесі болса, екіншіден осы кітап болатын, жаңа көркем кітап болатын. Әрбір қазақ баласының арманы болған, өзіңіз кішкентайыңызда армандаған қазгудың табалдырығын сіз 23 жасында аттапсыз да.
Оған дейін не істедіңіз, қайда болдыңыз, өзіңізді әлде бұл шыңдау, дайындау жылдары болды ма? Бұл енді былай ғой, Казгуды, мына Қазақ ұлттық университетін, ол кездегі Қазақ мемлекеттік университеті кез келген баланың әйтеуір алдында оқысамау деп дейтін баланың санасына ұялап қалған дүние. Әр түсінде де көретін оны керек болатын болса, кейін мына Қазақ ұлттық университетінде оқысақ деген арман басымызда болды. Сол енді алғашында сол бір біраз мамандық таңдауда әлгі бала кезде кішкентай кезімізде әй кім боласың десе, ой райком боламын, әй маған айтса райсполком деген оны айтын. Кейін ойласам онда да бір не бар екен, райсполком өз мәдениетке, әдебиетке бүкіл ненің несі ғой, осы райсполком деген сөзін айтын, райсполком болатын дейтінмін. Сонан кейін енді қарасақ мектепке барып анау мынау көргеннен кейін ойладым, жаңағы ұстаздан керемет нәрсе жоқ екен, ұстаз боламыз дедім. Бір менің алдымда Нұрмахан деген ағам болды, бір немере ағамыздың баласы. Ол 7-ші класс, мен 5-ші класс оқып жүргенде әлі есімде, құлыптың алдында ойнап отырып, сол айтты, әкең кім боласың сен деп. Мұғалім боламын дедім. Сөйтіп едім, шынымен мұғалім боласың ба? Мұғалім боламын. Онда қазақ тілі мен әдебиетінің мұғалімі бол деді. Сонда неге дедім, неге басқа болуға болмайды деп сөйтіп едім. Қазақ тілі мен әдебиетінің мұғалімі болсаң мектептің директоры боласың деді. Сонын санады, осы Әдібай табылды, Ив ағамыз ол кезде біздің елде, жаңа тұрмыс қалқозында мектептің директоры болатын. Тағы біздің мектептің директоры да қазақ тілі мен әдебиетінің, осы 5-6 мектептіңдер санап шықты, соның бәрі қазақ тілі мен әдебиетінің. Оның мектептің директоры болатын, осы қазақ тілі мен әдебиетін болам дедім. Мен енді 23 жасымда түскенде бір өзімді дайындап сөйткен жоқпын. Мен негізінде қазу келуге қорықтым. Сонан кейін қайтадан мен дайындалайын деп сол қалдым. Бір кішкене уақыт сол қалқызды жұмыс істедім, ары қаратай аудандық мәдениет үйінде істедім. Мен кішкентайымыздан сол өнерге жуық болдық, анау болдық, мынау болдық, аудандық мәдениет бөлімі бастығы танитын еді. Сол шақырып әкелді, әртіс болдық, сандалып, сондай мәдени шараларға араластық. Кейін керек, одан әскерге кетіп қалдық. Әскерден қайтып келгеннен кейін ауылдық комсомол комитетінде болғанда жағы бастауыш комсомол ұйымы дейтін, соны кішкене ептеп басқарып әйтеуір клуб меңгерушісі болып сондай жүрдік. Бірақ мен өзімді дайындадым. Мен анау емтихан алатын сабақтардың бәрін қайтадан оқыдым. Бүкіл армияда жүргенде соның бәрін қайтадан оқыдым. Сонан мен бір бөлім бар, қазір мектептің директоры, менен бір жас, екі жас кіші. Сол айтты да, сен неден етесің, кереметсің, керемет оқисың кейін, сен баршы, түсші деп болмай. Сол кезде сол бір паткурс деген пайда болды 70-ші жылдары, сонан кейін сол филологияға түстік қой. Филфактың сол кездегі студенттері Зинолла Қабдолла, Тұрсынбек Әкішев, Ырымғали Нұрғалиев, жаңағы Алма Құрауаева сияқты кәдімгі шетінен кәдімгі мүйізі қараға деген ұстаздардың алдын көрді. Бұл әрине олар үшін үлкен бақыт деп ойлаймын. Осы кісілер енді жалпы мына біраз студенттердің жүрегінде әдебиетке деген жалпы сөз өнері деген құштарлығын оятты деп ойлаймын. Сіздің жаңағы кейінгі өміріңізде осы кісілердің жаңа алдын алған дәріс өзіңіздің өмірде қандай із қалдырды? Енді ол кездегі Қазақ мемлекеттік университетінің филология факультетіндегі ұстаздар шынында да аттары дүрілдеп тұрған ұстаздар еді. Көп бар, ол жаңғыз ол кісілер ғана емес, басқа да керемет адамдар болды. Бұның себебі ол кісілер жаңа өртеңке шыққан адамдар болатын. Алдының бәрін қырып тастады, алаштықтарды түгел. Оның кейінгі екінші толқынды өзіңіз білесіз, 53 жылдары қайта тоғыттап барып, содан бұл жас жігіттер келіп, жаңадан оқып бітірген жігіттер келді де ғылымға кетті. Бұлардың еңбектері жарық көріп жатты, бұлардың жазғандарының бәрін көрді, елге бәленбай мың экземплярмен немен тарады. Әр қайсына қарап отырсаңыз, жаңа сізге атаған кісілерді қарап отырсаңыз, әр қайсының өзінің ерекшелігі бар. Мысалы Зейнолла Қабдолов лекциясы дәріс оқығанда қандай шешен адам. Мына оқыған кезде адамның бірден жағы санаңды баурап алады. Баурап алады, иә. Айтқан сөздері бірден келіп жүрегіңе
қонақтап жатады. Тілі майда дейсіз. Оны былайша, ана терезеге қарап, былай бүйтіп, ойнап, қағаз жазып отырдың да ол болмайды. Өйткені ол оған да ерік бермейді. Болмаса ол кісі сен тыңда деп еш уақытта айтпайды. Жатаған аудитория сонда айланып жүріп ішінде оқушы еді. Трибунада тұрмайтын, айланып жүріп оқитын. Сонда қолында бір қағаз жоқ. Ал енді Алма Қыраубаева, мәселен, сол кездегі бізге мені ғылымға алып келген адам, негізінде нағыз ұстазға тән қасиеті бойында бар адам еді. Керемет. Әрбір айтқан сөзі, адаммен қатынасы, шәкіртпен араласы, аудиторияны меңгеруі, тек қана осы аудиторияның ішінде емес, сыртқы дүниеде Алма әрбір студенттің жан дүниесіне еніп отырады. Және тура өзінің сырласындай. Және өзін үлкенмен үлкен, кішімен кіші. Мысалы, кейбір адам арақашықтық жақындатып алсаң, кейде студенттер тыңдамай бір сөйтіп кететін жағдайлар болады. Студент деген қалып белгілі ғой. Ал Алма жаңағы арақашықтықтан жақындатқанмен кәдімгі алшақтығы сезініп тұратын сондай адам мен. Әсет Тұрсынбек Ақышев ондай болды. Мысалы, әрбір студентке ғылымға тартуда ол кісіде еңбек сіңірген адам аз да. Бердібай деген ағамыз бізге академияда істеп жүрді, бірақ бізге лекция оқыды, СССР халықтарының әдебиетінен оқыды, современный советский литературадан оқыды. Ол кісінің жаңағы бір үнемі балаға деген мейірімділігі, бір айқай, бір шу, болмаса бірдеңке көтермейтін, үнемі жаңағы тек осы ғылымға, қалай ғалым болуға керек, әрбір дәрісі соған арналатын адам еді. Соны осы кісілерден біз оқыдық. Рымғали ағамыз туралы да мен ана өзім ұстаз, кейін осы мен өзім ұстаздарым, менің ұстаздарым деген үлкен бір кітап жаздым. Сонда осы кісілердің бәрін атап өттім, әр қайсының қырын көрсеттім. Енді Рекең бізге өмірлік мына сырт сынын айтқанда тәлімгер ретінде маған солай жақын болды. Енді осы айтылған адамдардың бәрімен мен өте керемет араластым. Кейін әріптес болдық. Студент кезімде де бұл кісілермен мен жақсы араластым. Өйткені мен бірінші курстан ғылыммен айланыстым. Сол ғылымға алып келген Алма Қыраубаева, сол Алма Қыраубаева арқылы кейін Кәкішев, кейін Ғабдолов, осы барлығы да мен студент кезімде араластым. Ұстаздың шәкіртке деген мейірімі, оның бүкіл уақытын, ақылы мен күш қайратын осы өзінің шәкірттеріне арнауы, кейін шәкірттің өз ұстазына деген бір алғысы мен махаббатына жалғасып жатады. Жалпы жаңа өзіңіз айттыңыз, сол ұстаздарыңыз туралы бір естеліктер топтамасын жаздыңыз. Жалпы енді сол ірілердің өнегесі, сіз ірілердің өнегесін сіз өзіңіздің кейінгі қызметіңізде, жалпы өміріңізге қаншалықты жалғастырып келесіз. Сол енді мысалы, сол кісілерден алған өнеге, қазірге енді сіздің өзіңіздің ұстаздық қызметіңізде қаншалықты сізге көмектесіп келеді. Мен енді бұл кісілердің қай-қайсынан болса да, жаңағы мысалы, маған әсіресе өз басыма Алманың ұстаздығы маған жақын сияқты. Енді өзі ұстаз деген ұғым, өте Ғабдолдың өзінің айтатыны ба, ұлы ұғым деп. Ұлы ұғым ғой. Мысалы, Зекең сол мынау Мұхтара өзінің ұстазы санап кетті. Ал енді ондай біз ол мына ұстаздарымыздың деңгейіндегі ұстаз біз деп өзімізді айта алмаймыз, айтуға арымыз да бармайды. Бірақ сол әр қайсына мен түрлі нәрсені үйренген сияқтымын. Біз енді еріктедік. Мысалы, мен өзімнің жазуымда осы Зекеңе еріктеймін. Қазіргі тұрғыдан алғанда ол ғылыми стиль емес. Бірақ біз соны жақсы көрдік. Мына қазақ ғалымдарының ішінде ғылыми стильге өте жақын деп жататын бұл Рахман Бердібаев еді. Рахман Бердібаев те таза ғылыми. Ал енді мына Зекеңнің несінде таңырқау мен таңғалу, тамсану және соны дәлелдеу басымдау жатады. Болмасаң ұқсатпақ бір ғалымды көрсеңіз дейді ғой абай. Зекеңнің осы шешен сөйлегеніне мен сол ынтық болдым. Осы ұстаздардың ішінде маған әсіресе сол жаңа айтқандай Алма. Алма мына шәкірттердің жанына жақын етті. Ол кісіге аудиторияда, далада, сыртта бәрібір. Үнемі әрбір шәкірт кеп, бұндай мен ұстазды көрген жоқпын, әрбір шәкірт кеп сырын айтатын. Олы да, қызы да.
Ал энди жекеңе болмаса же турсөкөңө болмаса рахман кылган сырыңызды айта албайсыз. Өйткени алар бөлөкчө турат. А мына киси ондой эмес. Бул киси сол устазды шакирттин жанын баурайтын адам. Жанын түшүнөтүн адам. Ишки дүйнөсүн көз карасынан карап отуруп байкайтын. Ана өзүм менин жаным садага деген китеби бар, сону окусаңыз мына шакиртимде осындай отур. Бунун ичинде осындай орт бар. Буну бирөөлөр бузук дейт. Бирок бунун мынандайы бар. Мынандай осу бир сөйлөп кеткенде жаным рахаттанып турат дейт. Ал ол баланы элдин бери жек көрүү мүмкүн. Бирок алма сонун жанын түшүнөт. Ал сол жанын түшүнөтүн ана бала алманы билет устазынын. Сонтан алмага сенім артат. Кандай кыйын жагдай болсо соган келип айтат. Мына мен устаздык касиетти осылай болуу керек деп алма Кыроубаеванын дарсын энди биз де тыңдап калдык. Ол жана айтып аткандарыңыз биз көзүмүздөн өз көзүм энди көз алдымыздан өтүп жатыр да. Солай сезингенimiz өзүмүздү сондай бир жакын тутканымыз рас. Энди мына 79-жу жылы Мәскеудің мемлекеттік университетіне ауыстыңыз. Жалпы енді бұның өзі бір екінің бірін қолы жете бермейтін жағдай ғой енді сол кезде. Жалпы Мәскеудегі жылдарыңыз жөнінде бір ауыз айтып кетсеңіз. Мен енді ол шын айтқанда жаңа айттым ғой, мына Қазақ мемлекеттік университетінде оқиым деп армандадым. Бірақ Мәскеуде оқиым, Мәскеуге барам деген үш жылдаса түсіме көрмеген нәрсе. Бірақ осыған мен Мәскеуге жеткізген, апарған бұл менің ана ғылыммен айланысым, алма бастаған. Сон мен бірінші курста бітірер жылы, сол бірінші курста аяқтарын жылы университет бойынша студенттердің ғылыми конференциясы болады, жарысы. Сонда бірінші орын алдым факультет бойынша. Онда 4-ші, 3-ші курстың студенттері қатысты. Сонда бірінші курста мына дос көшім бар, қатар оқыдық біз, екеуміз қатысып, ол 2-ші орын алдым, мен 1-ші орын алдым. Ол Қасым Аманжолдың поэзиясынан жаздым мен. Біржан Сара айтысының зерттелуі деген тақырыпты алманмен, алманның жетекшілігімен соны қорғадым. Содан ары қаратай мен бүкіл осы ғылымға кеттім. Целиноград республикалық өтті, Өзбекстанда Ташкенге бардым мен. Сонан кейін екінші студенттердің олимпиадасы деген болды. Осыдан қатыстым. Екі рет олимпиаданың жеңімпазы болдым. Сөйтіп Мәскеуге қол жеткіздім студент кезімде. Рахыс Сатуш Әміріп деген кісі біздің деканымыз болды, кейін мына шет тілдер институтының ректоры болды. Сол кісі сол Мәскеуге жіберуге шешім қабылдап, мен Мәскеуге ауыстым журналистика факультетіне. Онда 3-ші курстан 3-ші курсқа бардым. 3 жыл оқыдық. Қалыптасқан дәстүр бар оларда. Мысалы қазір біз енді кейінгі мына 90-шы жылдардан кейін тәуелсіздік алған кезеңімізден бастап мына таңдау курстары, арнаулы курс деген болды ғой, өздеріңіз де оқыдыңыздар. Қазір кейін таңдау курс деген шықты. Сонда студент өзі таңдайтын нәрсеге келдік. Сіздердің кездеріңізде сіздер ешкім өзіңізді таңдатқан жоқ. Қайсы спец курсқа барасыз, ол бөлшектеп қойды, сол спец курсқа бардыңыз. А Мәскеуде біз барғанда ондай емес болатын. Бір ғана ерекшелігі айтсам, мысалы Мәскеуде студент қайс арнаулы курсқа барам дейді, өзінің 3-ші курста мысалы қандай арнаулы курс бар? Спец дейміз ғой, иә. Кім өткізеді оны? Не, кім өткізеді? Жазып қойған бәрі. Мына аудиторияға барып жазыласыздар, мына кабинетке дейді. Сіз кімді қалайсыз, соған барып жазыласыз. Сізге анаған бар деген сол кездің өзінде. Көпшілік қауым сізді белгілі алаштанушы, ахметтанушы ретінде біледі. Енді мынау тіпті мынау белгілі ғалым Дандай Ысқақ сіз туралы мысалы алаш рухының ақтаңгері деген пікір білдірген екен. Енді ұлтымыздың ұстазы болған Ахмет Байтұрсынұлының мынау әдеби ағартушылық қызметін зерттеу сіздің мынау ғалым ретінде кең тынысты ғалым ретінде қалыптасуыңызға өзінің әсерін тигізді деп ойлайсыз ба? Онда әрине тигізді ғой. Тигізді. Енді мен бұл алашқа келуім Мәскеудің университетін бітіргеннен кейін әлгі мемлекеттік бағдарлама бойынша біздерді мені осы Алматыда ол госкомиздатқа келетінбіз, біз ол кезде Мәскеуден госкомиздат дейді үлкен бастық болатын Шериаздан ағамыз. Сол бойынша бізден баспаға бөлетін еді, неге екенін қайдам. Сол Алматының бір баспасына бөлді. Бірақ мен шешем бар, жаңағы әкем қайтыс болған 10-шы класс бітіргеннен кейін. Ол кісі кішкене аурушаң болды. Соған маған үй керек болды. Соны баспалардан сұрасам 5 жылда аласың дейді. Енді осы іштеңке білмейтін балаларымыз ғой, ауылдан келген. Түйсін 5 жыл деген түк емес екен ғой. Кейін 10 жылдан кейін алдық қой. Сонда мен айттым, онда маған үй керек еді, не істеймін осылай деп.
квартирадан сандалып жүргүнгүмө чечем сүйрөдү. Содо маган айтты, бирөөлөр со жерде акыл берди. Госкомиссаттагы бир отурган адамдар. Мына жызган облус эки адам сурап отур. Барсаң үй берет. Сонун күн жызганга макул деп сол келинчегимди эмгүдүн журналистикасын бүтүргөн бир кичинтай кызымыз бар. Сону колго устатып да жызганга кеттик. Жызганга барып жызган туунда бир жыл иштедим. Сонун кайтып сонун кейин карасам энди Москвадан келген адамга жызганда жүрүү энди кичине кыйындау энди канча деген мен. Онусунда шешем сук ауырып соякта катты ауырып калыпты. Элге келип бир айдан кейин кайтыс болду. Сону ушу беттемей калдым ана жака. Барып жигиттерге түшүндүрүп айтып, энди мен бир жерде жумуш істей албайм энди деп сон Алматыга келдик го. Кичине телевидениеде бир аз убакыт иштедим да, сонун конкурс менен журналистик факультетине келдим. Кылым менен айланышуу керек. Мен өзү максатым сол. Содан мына 88-жылы мени Кабдолов аспирантурага чакырды. Сол аспирантуранын кезинде мен Шыңгыс Айтматов тууралуу алгы биздин элге жакындап жерде Шыңгыс Айтматов тууралуу такырып алдым. Сөйтүп энди СССР калктарынын адабият менен айланышатын болуп, таза Кабдоловдун аспиранты болом деп турган кезде аспирантураны түшкөндөн кийин такырып нетесин сол кезде какшып устап алды да, сол жерде бурунан билет. Ол киши сону мына жок, мындай жигитти неге салуу керек? Мына алаш ашылып жатыр. Муну маган бер. Ойбай бармайм деп мен ойбайды салдым. Өткөн ана айланышып келаткан 1-2 жыл болуп калган ана такырып мен бараз нерсени материалдарыңыз бар. Жыйнап калган. Сону нетип эдим, сол ана алаш деп айткандан кийин биз экен сол кол көтөрүп калыпты, сол саякат түшүп. Содан лаж жок сол теманы алдык, энди такырып бекитүү керек. Сонун ким кайсын аласың? Мен Москвада жүргөндө мына эрекеңин айтуу менен бир аз карап келген бул кишилерди. Москвада эркин туруу кезде. Байтурсунда китептери да биздин мына жакта эч ким бербейди го иштенген биздин неде. Ана жакта туруп Москвын Горки биздин өзүнүн Емгудун университетинин Москвын Горки китапканасы бар. Сонда да мына Лелин атында китапканада да алууга болот. Редкий фонд эмес жай. Сонда бир аз кишини караган, бир аз нерсени ротопринтке түшүрүп алып келген. Сонун ары бери ойлондум да, булай-булай карап койсом кичине алашты бөлшөктөп алып койуптур академиянын жигиттери. Сон ахан кичине боста отур экен. Сон Ахмет Байтурсун талсам калай болот дедим Турсекен. Давай онда такырыпты ойлонайык деп сол Ахмет Байтурсунтун адабий мурасы деп жанагы адабий публицистикалык мурасы деп бекитип, сон осуган кирисип кеттик. Энди сол Ахмет тууралуу мен азыр 3 китеп чыгардым негизинде. Өзү тур жеке Ахмет Байтурсунул деген менин монографиям чыкты. 375 беттик Казак газети деген монографиям чыкты. Сонун кийин барып болсо алаш азаттык идеясы деген үлкөн эңгек чыкты. Осунун баары шынын айтканда мен энди Ахмет Байтурсуновтай улуу адамды аса байкай бермейм энди. Шынын айтканда бирөө ким олай десин, булай десин, болсо алаштын ичиндеги жаны да таза, ары да таза, азаматтыгы өтө бийик деңгээлдеги адам болсо Ахмет. Абайдан кийин биздин улуу устазыбыз болсо менин оюмча Ахмет болууга керек. Бир казактын азаматы ахаң тууралуу жаман сөз айтпаган. Сондуктан мен ахаңдын ар бир нерсесин, онун устаздыгын да, онун акындыгын да, онун мисал аудармаларында, коомдук кызметинде, кайраткерлигинде, тилши калымдыгында баарын жар жакты зерттедим деп айта алам. Бир кисидей адебиеттен сөз өнөрүндө менин Ахмет Байтурсунов деген жагы монографиямды болсо жан жакты көрдүм. Үлкөн азамат. Үлкөн азамат болгонда иши да таза азамат. Тили да таза. Тини да таза. Адал казак үчүн жаралган нагыз адам деп ойлойм. Энди болсо мына Ахмет Байтурсунулдун уюмдаштыруу менен жарык көргөн кезиндеги мына Казак газетинин ултумуздун санасын оятуудагы ролу кандай болду сол кезде? Өзү 5-6 жыл жарык көргөн экен мисалы. Энди ал Казак газетинин ултумуздун рухун оятуудагы ролу керемет го. Унун алдында Казактын туңуш журналы айкап чыкты. Осы экөөнүн де казак руханиятын оятуудагы ролу өтө зор. Руханият дегенибиз эмне? Руханият дегенибиз улуттун улуттук санасын өзүнө кайтаруу. Билдиңизби?
Адам бір ұлтпысың ба, сол ұлттың өзінің мәдени ортасы, өзінің әдеби ортасы, өзінің ойлау, өзінің саналық бір болмысы болады. Міне осының бәрін жинақтап келгенде, соның бәрін қазақ газеті көтере білді. Санаға қатысты нәрсенді, білімге қатысты нәрсенді, өмірге қатысты нәрсе, тұрмысқа қатысты нәрсе. Соның ішіндегі ең бір басты нұсқа еткені бұл еркіндік, бостандық. Жеке адамның емес, басқа шығармада болмаса басқа бір нәрседе жеке адамның еркіндігі көп сөз болды. А қазақ ұлттың еркіндігі. А ұлттың еркіндігіне жету үшін ұлттың санасын ояту керек. Ал ұлттың саясын оятсаңыз, ұлттың рухы оянады. Ұлттың рухы ерлікке жетелейді. Ерлік еркіндікке апарады. Міне қазақ осыны нақты қойды және нақты жазды. Оның ішінде үш адам: Ахаң, Әлихан и Міржақып. Осы үшеуі негізінде осы мәселелерді көтерді. Қалай болғанда қазақ жеке ел болсын, жеке жұрт болсын. Міне осы жолда нық тұрды бұлар. 5-6 жыл жарық көрсе де, қазақ газеті көтерген мәселе ізсіз қалған жоқ. Сол ахаңдар армандаған күн осыдан 25 жыл бұрын орындалды. Жалпы Алла нәсіп еткен тәуелсіздік қазаққа не берді? Алла нәсіп еткен тәуелсіздік менің ойымша ең алдымен қазақ халқына, қазақ ұлтына ұрық берді. Білдіңіз ба? Қазақтың да ел екендігін 300 жыл отаршылықта болған елдің жаңадан бостандыққа мүмкін қолын жеткізуін, еркін ұлт болуға, еркін халық болуға осыған жол ашып берді. Адам баласы еркін өмір сүру керек деп, жек адам ұлтта еркін өмір сүргісі келеді. Өз мәселесін өзі шешкісі келеді. Өзіне қажетті нәрсені өзі таңдағысы келеді. Өзінің даму жолын өзі таңдағысы келеді. Міне осы еркіндікті бізге берді тәуелсіздік. Ал енді басқа, енді 20 ширек ғасыр болды ғой. Жеткеніміз де бар, жетпей жатқанымыз да бар. Ең алдымен біз сол жетуге деген мүмкіндікті алдық. Қазақ халқына осы мүмкіндік ашылды. Бұл біздің шынды айтқанда Алла сыйлаған 21-ші ғасырда Алла сыйлаған біздің бақытымыз. Біз осы бақытты мойындауымыз керек. Сол санамызға сіңіруіміз керек. Әр қайсымыз тұрғанда, жатқанда, ертеңерде тұрғанда Алладан осы тәуелсіздіктің мәңгілік болуын тілеуіміз керек. Және оны тек тілеп қана қоймай, соны жүзеге асыруға әр қайсымыз қолымыздан келген. Біреудің қолына мол нәрсе керек, біреудің қолына аз нәрсе керек. Аз нәрсе болса да соның жолында қызмет істеуіміз керек. Мысалы, күнде дүние қараңғы, қиын дей бергеннен көрі, сәл де болса шырақ жағуға ұмтылуымыз керек. Өмірхан аға, енді мына студиямызға келіп, алтын уақытыңызды бөліп, өзіңіздің ойлы да мына салихалы әңгімеңізді ортаға салғаныңыз үшін сізге Алла разы болсын дейміз. Алла деніңізге саулық, өтіңіздің басына амандық, ісіңізге береке берсін. Құрметті көрермендер, осымен Емен жарқын бағдарламасының бүгінгі саны өзінің мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, студиямыздың қадірменді қонағы болған Қазақ ұлттық университеті филология және әлем тілдері факультетінің деканы, филология ғылымының докторы профессор Өмірхан Әбдіманұлы. Емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескенше сау болыңыздар ағайын.